Келнесеттен афаворды. Бразилия алғаш рет Құрама Штаттарды қолдады. Вашингтон Кубаға қарсы сауда келісімін тоқтату туралы резолюцияны ұсынады. Біркен ұлттар ұйымының бас ассамблеясы осы құжатқа дауыс беруді 28 жыл қатарынан ұйымдастырып келеді. Биыл аталмыш құжатты 193 елдің 187-сі қолдады. Дәстүр бойынша резолюцияға Израиль мен АқШ қарсы шықты. Оларды кенеттен Бразилия да қолдап отыр. Колумбия мен Украина дауыс беруден қалыс қалса, Молдова тіпті дауыс беруден бас тартты. АқШ-тың біркен ұлттар ұйымындағы тұрақты әрі ресми өкілі Келли Крафт кіммен сауда жүргізуді әрбір мемлекет өзі таңдайды деп отыр. Өзге де ұлт секілді біздерде кіммен сауда жасайтындығымызды өзіміз білеміз. Бұл біздің құқығымыз. Халықаралық қауымдастық өкілдері егемендікті қолдаймыз деп біздің құқығымызға сенім білдірмей отырғаны алаңдатып отыр. Құзыретті орган кубалық билік эмбаргоға қарсы жауап беру үшін өзінің азаматтарының құқығын аяқ асты қылудан басқа амалы жоқ деген түсініктемесі қатты алаңдатуда. Than to abuse its own people in response to the embargo. Кубаның сыртқы істер министрі АқШ-тың өзі адам құқықтарын бұзады деп мәлімдеме жасады. АқШ-тың үкіметі адам құқықтары бойынша Куба немесе өзге елді сынай алмайды. Біздер адам құқықтары деген желеумен өзге саяси әрі екі жақта стандарттарды қолдануға жол бермеуіміз керек. Ал Келли Крафт кубалық билік адам құқықтарын бұзса, бұған ақы жауап бермейтіндігін де атап өтті. Ассамблея мүшелері мен барлық лидерлердің басты жауапкершілігі дауыс беру құқығы жоқ жандарды қорғау. Бұл адамдардың қатарына кубалық азаматтар да енеді. Егер оларды қорғаудан бас тартатын болсақ, бәрімізге сын болмақ. Тыңдағандарыңызға рахмет. АқШ Кубаға қарсы экономикалық санкцияларды 1960 жылы енгізген еді. Сот адамзатқа қарсы қылмысқа барған үшін және әскери қылмыс жасаған үшін 30 жыл бас бостандығынан айыру туралы үкім шығарды. Мұндай үкімді халықаралық қылмыстық сот бұрынғы конголық повстанцылық лидер Боско Нтагандаға шығарды. Биыл шілдеде сот бұрынғы лидерді 18 іс бойынша кінәлі деп тапқан болатын. Яғни қылмыстардың қатарында бейбіт тұрғындарды өлтіру, жасөспірімдерді әскери қызметке тарту, адам зорлау, кішкентай балаларға зорлық-зомбылық көрсету деректері бар. Экс-лидер барлық қылмысын 2002-2003 жылдары Конго Демократиялық Республикасының Итури провинциясында жасаған. Қылмыскер аса ауыр қылмысқа барған үшін терминатор деген лақабатқа да ие болыпты. Осылайша барлық жазаны қосқанда сіз 30 жыл бас бостандығыңыздан айырыласыз, отыруға рұқсат. Қылмыскердің қолынан қаза тапқан жандардың туыстары Нтагандаға өмір бойы бас бостандығынан айыру туралы үкім сұраған еді. 2006 жылы халықаралық қылмыстық сот конголық повстанцылық экс-лидерді іздестіруге берді. Сол кезде оны әскери қылмысқа барды деп айыптаған болатын. Ал 2013 жылы Нтаганда Руандадағы АқШ-тың елшілігіне өзі келіп берілген. Human Rights Watch халықаралық құқық қорғау ұйымы конголық азаматты Конго Демократиялық Республикасының өзге провинциясында жасаған қылмыстар үшін де соттау керек деп мәлімдеме жасады. Уақытынан бұрын ұйымдастырылған Испаниядағы сайлау парламентте абсолютті саяси күштің болмауына себепкер болды. Соңғы 4 жылдағы ұйымдастырылған бұл 4-ші сайлау еді. Сайлау барысында қазіргі премьер-министр Педро Санческе көбі үміт артты. Ол Испан социалистік жұмыс партиясының өкілі болатын. Ол өзінің позициясын жақсартуды көздеген еді, алайда оның орнына оның саяси күші сайлауда 3-ші орынға ие болды. Енді олар 350-ден 120 орындыққа жайғасты. Ал абсолютті көп болу үшін кем дегенде 175 орындық болуы шарт. Біздер барлық саяси партияларды диалогқа шақырамыз. Бірге жұмыстанғысы келмейтіндер, антидемократияны қолдайтындар.
Сайлауға дейін Санчес өзінің көрсеткіштерін көтеру үшін ең аз жалақымен зейнетақыны көтеріп франкын да қайта жерледі. Алайда бұл өз нәтижесін бермеді. Испандықтар экономикалық тоқырау мен жұмыссыздықтың артуы, заңсыз көші-қон саясатына тойтарыс бермеу мен салықтың артуы идеологияның өзгергендігіне наразы. Ал консерваттар болса, өздерінің позициясын бірталай жақсартты. Халық партиясы 66 орындықтың 88, Дауыс партиясы 24 орындықтың 52 орындығына жайғаспақшы. Біздер Испанияның басқаруына алаңдап отырмыз. Біздер социалистік партияның жеңіске жетуіне алаңдаулымыз. Біздер бұны тойласақ та бұған алаңдап отырғанымызда жасырмаймыз. Ертеңнен бастап асқан жауапкершілікпен жұмыс жасауды қолға аламыз. Педро Санчес енді коалиция құру үшін қиын келіссөздерді жүргізуіне тура келеді. Әзірге оның ұсынысына солтүстік партия ғана құлақ асып отыр. Өткен жылы олармен бірге келіссөздер жүргізу мүмкін болмады. Сарапшылар егер ел саяси тығырықтан шықпаса, тағы да сайлау ұйымдастыру керек деп пайымдайды. Австралия қызыл жалынмен күресіп жатыр. Өрттің кесірінен бірнеше күннің ішінде 3 адам қаза тауып, 150-ге жуық үй қызыл жалынға оранған. Дүйсенбі күні жаңа оңтүстік Уэльс пен Квинсленд штатының билігі өңірде төтенше жағдай жариялады. Бұл шешім арқылы өңірдің өрт сөндіру қызметінің басшысы азаматтардың өмірі мен өзінің өмірін аман сақтап қалу үшін қажетті ережені қабылдауға қауқарлы екендігін білдіреді. Қауіп көп төніп тұрған аймақтардың тұрғындарына қауіпсіз жерге көшу туралы тапсырма берілген. Метеорологтар ауа райында тағы да аптап ыстық болатындығын айтады. Көлікті жинақтап қойдық, баруға дайынбыз, қоңырау шалып, қашан баратынымды сұрап алуға жет. Мүмкін 10 минуттан соң қозғалам ба, мүмкін жарты сағаттан ба, оны білмедім. Біздің жаңа оңтүстік өлісте 60 шақты өрт бар, олардың тең жартысына бақылау орнатылмады, жағдай әлі қиын. Төтенше жағдай туралы режим 2 штатта 7 күнге дейін жалғаспақ. Бұл тек қана заттар, алайда біздің отбасымыз бар, олардың барлығы тірі, біздер барлығын жеңеміз. Өрт Сидней маңындағы орналасқан аудандарға да тез таралуда, оның қаупі жоғары деп бағаланған. Халықаралық атом энергия агентствосы Ирандық Фордон нысанда уранды байыту жұмыстары қолға алынғанын растады. Агенттіктің келтірген есебі бойынша елде аз байытылған уранның көлемі 372 келі болыпты. Бұл орнатылған көрсеткіштен 202 килограммға көп. Құжатта Тегеранның 4,5% уранды өндіріп жатқандығы да айтылып, ядролық келісімде айтылған шектеуден асып жатқандығы да көрсетіліпті. Сондай-ақ Фордода келісімде көрсетілмеген жаңа центрифугалардың қолданылып жатқандығы да айтылды. Соңғы жылдары біздер Иранның атом саласындағы бірлескен жоспарды қалай орындап жатқан бақылап отырмыз. Біздер Халықаралық атом энергия агентствосының басшылығы мен қауіпсіздік кеңесіне Иранның жоспар бойынша орындап жатқан жұмыстары мен жақында орнатқан құрылғысы туралы уран байыту туралы баяндадық. Иран ақыш келісімінен шығып Вашингтонның қайтадан салған санкциясынан кейін келісімнің кейбір тармақтарын біртіндеп орындамай келеді. Америкалықтар Тегеранға өзінің мұнайын саудалауына кедергі келтірді, бірақ ирандық билік егер санкцияны алып тастайтын болса, келісімнің барлық тармақтарын орындаймыз деп отыр. Фордон нысаны тау шатқалында орналасқан нысанға шабуыл жасамау үшін оны әуеден күзетеді. 2015 жылғы келісім уранды байытып ядролық материалдарын осы нысанда сақтау тыйым салады, алайда жаңа центрифуганы ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізу үшін орнатуға рұқсат берілген болатын. Иранның Фордон нысанында қайтадан уран байыту жұмыстарын қолға алғаны біздің алаңдатушылығымызды тудырып отыр. Вашингтон Иранға қысымды көп көрсетіп, жан-жақта келісімге қол жеткізгісі келеді. Ал Тегеран болса, барлық санкцияны алып тастамайынша ешқандай келіссөздер жүргізбеймін дейді. Thank you.
Жарты мыңға жоқ каталондық испан-француз шекарасының қасында орналасқан Ла Жункер қаласына баратын таш жолды жауып тастады. Біреулері испан шекарасында болса, енді біреулері француз жерінде болды. Наразылық шарасына шыққан жандар демократиялық цунами атты қозғалыстың ұсынысымен шеруге шыққан. Олар Каталониядағы жағдаймен испандық билікке тығырықтан шығатын жалғыз жол келіссөздер жүргізу туралы мәселеге халықаралық қауымдастық өкілдерінің назарын бұрғысы келеді. Біздер азат болғымыз келеді, біздің құқығымыз бен тәуелсіздігіміздің сақталғандығын қалаймыз. Өтірік айтқаннан шаршадық. Испандық үкімет бізді жақсы көрмейді. Бұған қуанатын ештеңе жоқ. Бұл біздерге де ештеңе бермейді. Жағдай өте қиын. Менің ойымша бұны өзгертудің жалғыз жолы мойындау. Саяси проблеманы сот пен полиция шеше алмайды. Олар бірлесе отырып келіссөздер жүргізулері керек. Наразылық шарасына шыққан жандар тас жолды үш күнге жабуды көздеп отыр. Шекарадағы акцияны қолдап, тәуелсіздікті жақтаған жүздеген адам Барселонаның көшелеріне қайтадан шықты. Каталондықтардың құқығы сақталмай келеді. Бізге өз ойымызды айтуға, таңдау жасауға мүмкіндік бермейді. Шынтуайтында бұл халықтың құқығы ғой. Испанияның автономды өңірінде жаппай наразылық шарасы қазан айының бел ортасында 9 каталондық лидер сотталғаннан кейін қайта тұтанды. Оларды 13 жылға дейін бас бостандығынан айыру туралы үкім кесілді. Бұрынғы шенділер 2017 жылы Каталонияда заңсыз тәуелсіздік референдумын ұйымдастырған болатын. Еурокеңеске мүше елдердің үкіметі қорғаныс саласындағы жаңа 13 жобаны мақұлдады. Олар осылайша қару шығарып, Құрама Штаттардан тәуелсіз болуға тағы бір қадам жасап отыр. Қорғаныс істер министрлері Брюссельде бекіткен жоспарға сәйкес жаңа патрульді қайықтардың жобалауын бастап, ұшақтардың радиоэлектронды құрылғыларын бәсеңдету үшін және баллистикалық ракеталарды бақылайтын технологияны жасақтамақ. Жоба бірнеше ай бойы талқыланған еді. Министрлер үнемі структуралық әріптестік аясында жаңа 13 жобаны бекітті, яғни жобалардың жалпы саны 47-ні құрайды. Ол салыстырмалы түрде қарайтын болсақ, көп жақын уақытта оларды қолдануға ден қойып, барлық жобаның өз мақсатына жетуін қадағалайтын боламыз. 2016 жылдың қарашасында Еурокеңеске мүше 28 елдің 23-і қауіпсіздік пен үнемі структуралық әріптестік туралы келісімге қол қойды. Аталмыш құжат НАТО-ға кереғар емес жаңа келісім, Еуропалық континентті біріктіруді көздейді. Қазіргі таңда әріптестік аясында 25 ел жұмыстануда. Келісімді Ұлыбритания, Дания, Мальта қолдамапты. Еурокеңеске мүше 22 ел НАТО-ның құрамына енсе де, блок 2021 жылы қыруар қаржысы бар бөлек қор құруды жоспарлап отыр. Қор келісімге мүше елдерден бірге жаңа танк, кеме, технологияларды жобалап, жасақтауды талап етеді. Израильдің билігі сектор газ аймағында жаңа шабуылды ұйымдастыруын жалғастыруда. Себебі палестиналық қылмыскерлер Израильдің территориясына 150 ракетаны жіберген. Кейбірі тіпті ел астанасына дейін жеткен. Ертеректе Израильдің әскерилері Ресей мен өзге елдерде жұмыс жасауына тыйым салынған террорлық исламдық джихад тобы лидерінің көзін жойған болатын. Болжам бойынша ол сектор газ аймағында билік жүргізіп отырған Хамастың мақұлдауынсыз Израильге ракеталық шабуылды ұйымдастыру туралы тапсырма жүктеп отырған. Сектор газ аумағының шығысында орналасқан Баха Абу Әл-Атта отырған ғимаратқа шабуыл асқан дәлдікпен жасалған. Егер кімдегім біздің азаматтарымызға шабуыл жасап, жазадан жалтарам деп ойласа, қателеседі. Біздер шабуылды асқан дәлдікпен жасай алатынымызды тағы бір мәрте дәлелдедік. Сондай-ақ Израильдің исламдық джихад штаб-пәтеріне де шабуыл жасалды деген хабарлама келіп түсті. Олардың штаб-пәтері Сирияның Дамаскісінде орналасқан. Алдын ала болжам бойынша террорлық топ Иранның қолдауына ие. Израильге ракеталық шабуылдан кейін ислам джихадтары шабуыл жасамақ болған. Туннельге де шабуыл жасады. Сонымен қатар израильдік билік қылмыскерлердің жаттығу базалары мен қоймаларының көзін жойғандығын да мәлімдеді. Бірақ қос тараптың бейбіт тұрғындары арнайы орындарда шабуылдан бас сауғалауға
қорғауға мәжбүр. Израильдік бақ өкілдері шабуылдың салдарынан 10 шақты адамның жарақаттанған. Айтуда абырой болғанда жарақаттардың дені жеңіл көрінеді. Ақ үйдің иесі Дональд Трамп Түркия президенті Тайып Ердоғанды қабылдады. Олардың кездесуі қос елдің қарым-қатынасы бұзылған тұста ұйымдастырылып отыр. Жағдай Анкараның Сирияның солтүстігіне шабуыл жасағаннан кейін ушығып отыр. Ол жерде күрттер бар. Олар Ақшпен бірге Ресей мен өзге елде жұмыс жасауына тыйым салынған игілмен қарсы күрескен болатын. Десек те екі ел президентінің кездесуі нәтижелі болды. Трамп мыңдаған сириялық босқынды қабылдаған Ердоғанға алғысын білдіріп, шекарадағы дауды тоқтату үшін барын салып жатқан Анкараға ризашылығын білдірді. Түріктің президенті өз кезегінде шекарада қауіпсіз аймақтың маңыздылығына тоқталды. Ердоған барлық босқындарды қауіпсіз аймаққа көшіргісі келеді. Сондай-ақ президенттер Түркияға ресейлік С-400 жүйесінің жеткізілуін де талқылады. Бұл Вашингтонның көңілінен шықпайды. Олар Анкарадан америкалық патриот жүйесін сатып алуды талап етуде. Егер аталмыш жағдай орындалмаса, олар Түркияға F-35 атты құрылғыларын сатпаймыз деп отыр. Түркияның ресейлік С-400 сияқты әскери құрылғыларды алуы бізге қолайсыздық тудыруда. Біздер мұны үнемі талқылап келеміз. Бүгінде осы тақырыпта талқыладық. Осы мәселені шешеміз деп үміттенемін. Біздер қорғаныс саласын талқыладық. Олардың қатарында С-400 жүйесі бар. Біздер қиындықтарды шешеміз. Диалог арқылы мәселені шешуге болады. Қос елдің лидерлері екі ел арасындағы сауда-саттық мәселесінде талқылаған еді. Біздер Түркиямен үлкен сауда-саттық жүргізудеміз, алайда оның саны артуы мүмкін. Біздер көрсеткіштерді 100 миллион долларға дейін көбейтуді көздейміз. Бұл қазіргіге қарағанда 4 есе көп. Бірақ Тайып Ердоған Америкалық Конгресстің палатасын сынғалды. Палата өкілдері жақында Осман империясы барысында армяндарға геноцид жасалған мойындаған еді. Президент мұндай болжамдарды саясаткерлер емес тарихшылар жасау керектігін ескертті. БРИКС саммитіне Бразилия, Ресей, Үндістан, Қытай, Оңтүстік Африка республикасының лидерлері әлем экономикасының дамуы мен осы көрсеткіштерге оралу үшін қандай қадам жасау керектігін талқылады. Аталмыш топқа әлемнің жалпы ішкі өнімінің 30% тиесілі. Саммиттің қатысушылары сауда мен инвестиция сауалында қоян-қолтық жұмыстануға шақырады. Сондай-ақ БРИКС-тің жаңа банкіне инфраструктура мен бірқалыпты көрсеткіштерге ие болу үшін бөлінетін қаржының санын көбейту сұрап отыр. Ресейдің президенті әлем экономикасы 2018 жылдан бастап төмендеп келе жатқандығын айтып, бұл көрсеткіштер соңғы 10 жылда болмағанын айтады. Ал Үндістанның үкімет басшысы оның елі 2024 жылы өзінің экономикасын 2,6 триллионға арттырғысы келетін, бұл 2018 жылмен салыстырғанда 5 триллионға көп екендігін айтқан болатын. Оның сөзінше БРИКС-тің мақсаты инвестиция мен сауда саясаты әлдеқайда Мен бизнес пен біздің топқа ыңғайлы 10 жылға арналған жоспарды ұсынғым келеді. Осы тізім арқылы БРИКС-тің ішкі корпорациясы арқылы жоба жасақтауға болады. Бразилияның президенті оның елі біртіндеп халықаралық сенімді қайтаруда, бірақ инвестор мен бизнес ортаны дамыту үшін тиісті реформалар жасау керек дейді. Біздер еркін сауданы қолдаймыз, ол интеграцияның артуын алып келеді. БРИКС елдерінің саммиті ұйымдастырылмастан бұрын Қытай Халық Республикасының басшысының келуіне қарсы болған жандар наразылық шарасын ұйымдастырды. Адамдар Бразилия, Гонконгпен бірге демократияны қолдайды және Қытай Бразилияны сатып ала алмайды деген жазбалар алып шықты. Біздер саммитке Қытай басшысының келгеніне қарсымыз. Себебі Қытай өзінің халқын басып жаншитын мемлекет. Ол елде өз пікірін білдіруге болмайды. Саяси бостандық жоқ. Біздер Гонконгта болып жатқан наразылық шарасын қолдау үшін келдік. Қытай Бразилияның ең үлкен сауда әріптесі. Бір кездері Бразилияның президенті Пекинді адам құқықтарын бұзды, сауда жүргізу саясатын әділетсіз жүргізді деп сынаған болатын. Tratado sobre transferência de pessoas condenadas entre a República Federativa